қазақ ұлттық хореография академиясы кәсіби хореографиялық оқу орындарының Темс лай атты екінші халықаралық фестивалін өткізеді салтанатты шара астана балет театрының сақнасында мариус петипаның раушан Гүлімен көбіліктің көбелектің романы атты бірегей балет спектаклімен ашылады белгілі хореограф василий медведевтің редакциясындағы қойылым рикардо дригоның музыкасына жазылған айта кетейік бұл мариус петипаның үлкен театрлардың сахнасында қойылмаған соңғы туындысы түрлі жағдайларға байланысты бұл балет еш жерде сахналанған жоқ тек эрмитаж театрында дайындықтар болған сол себепті василий медведев пен алтынай Асыл Мұратова және академия спектакльге жаңа өмір силат деуге болады меніңше бұл балет әлеміндегі елеуле оқиғалардың бірі көптен күткен премьерада көрермендер ең әдемі махаббат оқиғасына куә болады ал керемет безендірілген сахна мен ондағы артистердің қанық түсті костюмдері қойылымның көркін аша түспек балетке хореография академиясының ұстаздары мен тәрбиеленушілері қатысады спектакльдегі жетекші партияны академияның екінші курс студенті камила шахманова орындайтын болады мен өзім сомдайтын розаның мейірімділігіне тәнті болдым өйткені оны сән мәрте сан соқтырып алдаса да әр кейіпкердің тек жақсы жақтарын көріп әлемде мейірімділіктің бар екенін дәлелдегісі келеді қазақ ұлттық хореография академиясы үшін раушан Гүлімен көбіліктің романы балетінің премьерасы тарихи маңызды кезең болып табылады сонымен қатар айтулы спектакль оқу төлік жатына айналары сөзсіз астана балет трупасының жетекші солисі қазақстанның еңбек қайраткері көптеген халықаралық байқаулардың гран при егері, бахтияр адамжан жаңа белестерді бағандырып келеді отандасымыз ресей және украинаның ірі театрларында өтетін қойылымдарға шақырту алды ол париж құдай анасының ғибадатханасы балетіндегі квазимода партиясын әлем бойынша үздік орындаушылардың бірі және жақында осы рөлді ірі музыкалық театрларда көрермен назарына ұсынды кеше ғана мен новосибирск қаласынан келдім ол жерде құдай ана соборының спектаклінің тұсаукесері өтті бұл спектакльдерді негізі мен күзде екінші мәрте екі театрда билеп жатырмын бірінші рет қыркүйек айында рим қаласындағы рим опера театрында билеген болатынмын ол жерде қатарынан алғашқы үш спектакльді биледім сонымен қатар бақтияр адамжан абай атындағы опера және балет театрының сахнасында өнер көрсететін болады танымал артист дэnсe today фестивалінің аясында людвиг минкустың баядерка балетіндегі солор партиясын орындайды алматыдан бірден киев қаласына ұшып кетемін ол жерде серж лифарға арналған фестиваль өтеді ол жерде көптеген еуропалық театрлар қатысады өзінің киев театрындағы өздерінің жетекші балет солистері бар соның ішінде біздің астана опера театрының театр, да аты естеріңізге сала кетейік қарашайының соңында бахтияр адамжан новосибирск қаласында арам хачатурянның спартак балетінде басты рөлді сомдайды ал қаңтар айында австралияда өтетін the ballet international gala жобасына қатысады деп жоспарланып отыр алматыдағы әбілхан қастеев атындағы өнер музейінде әлемге танымал суретші философ қоғам қайраткері николай рерихтың рухтың шыңдары атты көрмесі өтіп жатыр экспозицияланған елуден астам жұмыстың басым бөлігі гималай тауының көріністеріне арналған картиналар топтамасы рерихтар отбасының орталық азиядағы экспедициясымен тығыз байланысты қылқалам шебері темпералық техниканы пайдалана отырып 500 ден астам картинасында өңірдің мәдениеті мен табиғатын бейнелеген майлы бояу уақыт өте келе түсін жоғалта бастайды ал темпералық бояулар түстердің қанықтығын сақтап қалады суреттер 80 жыл бұрын салынғанына қарамастан кеше ғана автордың қолынан шыққан тәрізді бұл бояудың ерекшелігі де осында ол әсіресе таңның атуы мен күннің бату табиғат құбылыстарын бейнелегенді ұнататын ал бұл құбылыстар уақытша болғандықтан оны аздаған уақыттың ішінде кенеп бетіне түсіріп үлгеру керек суреттерге қарап оны қаншалықты шебер суретші болғанын аңғара аламыз николай рериктің шығармашылығы мистикалық діни тақырыптарды да қамтиды сонымен қатар ол театрлық кескіндеме сахнаны безендіру жұмыстарымен де айналысқан танымал қылғалам шебері артынан бай әдеби мұра және мәдени құндылықтарды қорғауға қалқаралық халықаралық акт қалдырды бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс шаралардың афишасын ұсынамыз 13-ші қараша күні тахауи ақтанов атындағы драма театрында арамыз жылып қалар драмасы сахналанады көкшетаулық театрсүйер қауым 13-ші қараша күні бесприданница спектаклін тамашалай алады 13-ші қараша күні антон чехов атындағы театр сақнасында странная приемная қойылымы өтеді